Бірінші Қарағанды телеарнасының эфирінде ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков, армысыздар. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қазақстандықтар таңдау жасады. Орталық сайлау комиссиясы президент сайлауының алдын ала қорытындысын жариялады. Тасаула ауылының тұрғындары да сайлауға белсене атсалысты. Тозығы жеткен ғимаратта орналасқандықтан ең көп талқыға ұшыраған сайлау учаскесі таңғы 6-дан бастап жұмысын бастады. Президент сайлауының өтілуімен ұйымдастырылуына Шанхай ынтымақтастығы ұйымының өкілдері жоғары баға берді. Аймағымызда жұмыс жасаған шетелдік бақылаушылар саяси науқан барысында ешқандай заң бұзушылық байқамаған. Орталық сайлау комиссиясы президент сайлауының алдын ала қорытынсын жасады. Нәтижесінде қазіргі мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев сайлаушылардың 70.76% дауысын жинағаны белгілі болды. Ал қоғамдық пікір институтының экзит-пол нәтижесі бойынша сайлаушылардың 70.13% Қасым Жомарт Кемелұлына дауыс берген. Одан кейінгі орынға Әміржан Қосанов жайғасты. Оған 1.472.733 адам немесе сайлаушылардың 16.2% дауыс берген. Үздік үштікті Ақжол партиясынан ұсынылған үміткер Дания Испаева қорытындылады. Сондай ақ Қазақстан орталық сайлау комиссиясының мәліметінше, елдегі сайлаушылардың 77.4% дауыс беруге қатысқан. Бұл дегеніміз 11.947.995 адам. Ал Қарағанды облысында сайлаушылардың 77.3% президент сайлауына атсалысты. Мемлекет тарихындағы аса маңызды күнде Қарағанды облысында 787 сайлау учаскесі жұмыс істеді. Аймағымыздағы науқан барысын 40-тан астам халықаралық бақылаушы қадағалады. Бұдан бөлек тәуелсіз бақылаушылар, президенттікке кандидаттардың сенімді өкілдері мен белсенді азаматтар да сайлау учаскелерінің жұмысын мұқият назарда ұстады. Таңертеңнен бастап белсенділігімен және мерекелік көңіл-күймен ерекшеленген нөмірі 53-ші сайлау учаскесінде тіркелген 2855 адамның 30%-ға жуығы сағат 11-ге дейін дауыс беріп үлгеріпті. Олардың қатарында аймақ басшысы Ерлан Қошанов та болды. Облыс әкімі отбасы мүшелерімен бірге конституциялық құқын пайдаланып өз таңдауын жасады. Облыс әкімі барлық тұрғындарға еш кедергісіз дауыс беруіне жағдай жасауды тапсырған болатын. Осыған орай президент сайлауы күні қаламызда қоғамдық көліктер тегін қызмет көрсетті. Сайлау учаскелері болса, бекітілген тұрғындардың арасында келуге мүмкіндігі жоқ азаматтардың дауыстарын үйлеріне барып жинады. Осы уақытқа дейін дауыс берген, үйден дауыс береміз деген адамдардың саны 27. Бірінші рет дауыс беріп тұрған адамдар 106 адам. Және 100-ден асқан бір апамыз үйден дауыс беруге өтініш берді. Аймағымызда сайлау науқаны барысында айтарлықтай ереже бұзушылық оқиғалары анықталған жоқ. Ал орталық сайлау комиссиясының дерегіне сәйкес, ең көп заң бұзушылық Түркістан облысында тіркелгені белгілі болды. Мұнда сайлау ережесін бұзудың 8 дерегі анықталған. Қазақстанда сайлауға құқығы бар 11.960.364 азамат бар екен. Оның ішінде 9.261.464 тұрғын сайлауға қатысқан. Алғаш рет 18 жасқа толған 160.203 жас биылғы сайлауда дауыс берген. Алмас Мұсабеков, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Майқұдық елді мекеніндегі нөмірі 77-ші мектепте орналасқан 169-ші сайлау учаскесінде 1957 адам сайлауға қатысты. Олардың қатарында Ұлы Отан соғысының ардагері Бүркіт Ешановта кезектен тыс Қазақстан Республикасы президент сайлауында дауыс берді. Майдангер маңызды саяси оқиғаға үлесін қосып, өз таңдауын жасады. Біз қазір нөмірі 169-ші сайлау учаскесінде тұрмыз. Дауыс беру процесі белгіленген ережелерге сай сағат 7-де басталды. Бұл жерде жақын маңда тұратын 2000-ға жуық адам өз таңдауын жасайды. Олардың қатарында кәмелет жасқа енді толып, алғаш дауыс берушілер де бар. Сайлаудың қалай өтіп жатқанын бақылаушылар қадағалап жатыр. Таңмен таласа жалпы жұртшылық сайлауға жақсы көңілгемен келді. Отан үшін от кешіп, омырауын оққа тосқан Бүркіт Ержановта жұбайымен келіп, ел қатарлы дауыстарын беріп өз таңдауларын жасады. Ардагер елдің жаңа басшысы халықтың әл-ауқатын жақсартуға барлық мүмкіншілікті жасайды деген мол сенімін білдірді. Жаңа президенттен
жаңа жетістік тілейміз. Жаңа президенттің ескі кемшілік болатын болса, соларды жаңағы тезірек жойып, халықтың тұрмысын, жағдайын жақсарту үшін барлық мүмкіншіліктерін жаңағы жасасын деп біз соған сенім білдіріп отырмыз. Номер 169-шы сайлау учаскесіне 1957 адам тіркелген. Оның 28-і өмірлерінде бірінші рет саяси додаға қатысып, еліміз үшін маңызды шараға саналы түрде өз үлестерін қосты. Дауыс беру орталығындағы жұмыс тәртібін тиісті байқаушылар қадағалады. Мамандардың сөзінше, ешқандай заң бұзушылықтар мен кедергілер кездеспеген. Не, осында байқаушылар келді, сағатты алтын кезінде байқаушылар келді, сенім білдірген адамдар келді. Сол адамдардың көзінше біз осы орналарды тексеріп, сейфтан бюллетендерді алып, санап, сол осындай жұмыс жасадық. Сол сағат 7-де дауыс берушілер учаске келіп, өз дауыстарын міне беріп жатыр. Кісілер өте жақсы келіп жатыр. Өте жақсы келіп жатыр. Қазір 25-30% адам келді. Заңға сай болып жұмыс жасап жатырмыз. Сайлаудың ұйымдастырылу деңгейін қарапайым халықта 10 бағалады. Айтуларынша, әрбір келушіге барлық ыңғайлы жағдай жасалынды. Тіпті мүмкіндігі шектеулі жандар үшін де арнайы құралдар орнатылған. Айжарқын Аспандиярқызы, Сергей Сакосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысындағы Тасауыл ауылының тұрғындары да сайлауға белсене атсалысты. Тозығы жеткен ғимаратта орналасқандықтан ең көп талқыға ұшыраған сайлау учаскесі таңғы 6-дан бастап жұмысын бастады. Мұнда 150-ге жоқ сайлаушы өздері қалаған үміткерге дауыс берді. Бір кездері 62 жастағы Орал Сыздықова дәл осы ғимаратта білім алған. Кейін бала санының азаюына байланысты мектеп жабылып қалады. Қазір бұл жерде нөмір 526 сайлау учаскесі орналасқан. Тасауыл ауылының тұрғындары өз таңдауларын қабырғалары үгітіліп, едендері қисайған осы ғимаратта жасады. Мұндағылар күрделі жөндеу жұмыстары қажет екенін және жаңа басшыдан зор үміт күтетіндерін де жасырмайды. Үшінші сыныпты осында келіп оқыдым. Бірінші біз болдық осы үшінші сыныпқа. Енді санай біріндер қай заманнан. Әрине ескі не болғаннан кейін полы бәрі қисық болды. Енді ремонт жасайды деп ойлаймыз, жақсылап тұрып. Өйткені өсіп келе жатқан жас ұрпақтарымыз бар, немелеріміз бар. Бізге ең бастысы елбасшымыз болған кісі. Бұрынғы елбасшымыздай тиштікті елдің халықтың жағдайын ойлап. Ауыл округі әкімінің айтуынша, сайлау учаскесінің бұрынғы білім ордасына орналасуы тұрғындардың өтініші. Себебі қолайлы жағдай жасалынған көрші ауылдағы учаскеге барып, дауыс беру уақыт алады сөздерінше. У нас 5 километр есть. Осы жерден 5 шақырым жерде Қызылқайың ауылы бар. Бұрын сонда дауыс беретін. Үлкендердің өтініші бойынша сайлау учаскесін осында аштық. Бұл ғимаратқа жөндеу жұмысы міндетті түрде жүргізілетін болады. Мұнда жөндеу жұмыстары 2020 жылы басталады деп жоспарлануда. Ол үшін 28 миллион теңге қажет екен. Ал сайлау учаскесіне 150 адам тіркелді. Түске дейін олардың 50-і дауыс беріп үлгерген. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Еліміздегі президент сайлауының өтілуі мен ұйымдастырылуына Шанхай ынтымақтастық ұйымының өкілдері жоғары баға берді. Аймағымызда жұмыс жасаған қонақтар саяси науқан барысында ешқандай заң бұзушылық байқамаған. Шетелдік бақылаушылар шаһардағы ең үлкен нөмір 66-шы сайлау учаскесінде болды. Қарағанды экономикалық университетінде орналасқан нөмірі 66-шы сайлау учаскесінде 2716 адам тіркелген. Оның 100-ден астамы алғаш рет дауыс бергендер. Осы учаскеге жауапты Сайран Ұлақовтың айтуынша, сайлауға жастар жағы белсенді қатысқан. Мемлекет басшысын таңдауға олар аса жауапкершілікпен қарайды дейді. Сол себепті де жастарды ынталандыру, әрі бұл тарихи күннен естелік қалу үшін олардың әрқайсына театрға 2 билеттен табысталды. Біздің сайлау учаскесінде оларға арналған сый-сияпат бар. Бірінші сайлау дауыс беретіндіктен, екіншіден біз бұған биыл жастарға көп көңіл бөліп отырмыз. Өйткені биыл жастар жылы, сол жастар жылы олар өздерінің президентін сайлап отыр. Сондықтан да мына учаскемізде жастарға арналған, жас сайлаушыға арналған бұрыш жасалды. Содан кейін жас 18-ге толып бірінші дауыс беріп жатқан жеке бұрыш жасалды.
Сайлаудың қалай өтіп жатқанын тәуелсіз бақылаушылар да қадағалап отырды. Оларын арасында Аманат азаматтық платформасын өкілдері де бар. Штаб мүшелері де ешқандай заң бұзушылық анықталмаған айтады. Находимся здесь с открытия участка. Участке ашылғаннан бері біз осындамыз. Тренинг барысында оқығанымыз кәдеге жарады. Ешқандай кедергілер мен заң бұзушылық тіркелген жоқ. Біз сайлау аяқталғанға дейін осында боламыз. Біз сайлаудың ашық әрі әділ өтуін қадағалаймыз. Сондай-ақ сайлау учаскесінің жұмысымен халықаралық бақылаушы Кришна Кинапада танысты. Шанхай ынтымақтастық ұйымының хатшысы бұдан бұрын Түркия мен Ресейдегі президент сайлауында жұмыс жасаған. Кришна Кинапа аймақтағы бірнеше сайлау учаскелеріне барып, дауыс беру процесінің ашық түрде өткеніне көз жеткізген тілге тиек етті. Біз 24 сайлау учаскесіне барып үлгердік. Заң бұзушылықтар анықталған жоқ. Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін барлық жағдай жасалынған. Сайлауға дайындықтары жақсы екеніне көз жеткіздік. Ауа райының қолайсыздығы мен жексенбі күнге қарамастан тұрғындардың дауыс беруге белсенділігі жоғары болды. Көбісі азаматтық таңдау жасауға кішкентай немерелерін де жетектеп келген. Барлығы да бірауыздан жаңа басшы халық сеніміне ие болып, биікке жетелейтін болады деген зор үміт білдірді. Болашақ президентімізден халқымыздың деген адал жұмыс жасауын, тек қазақ халқы биіктерден жақсылықтан көрінсін, ешқандай жамандық болмасын. Тыныштықта, амандықта жақсылық болса болды. Көп үміт артамыз жаңа президентке. Және де көп жаңандай білім жағынан, жастардың жұмысқа орналасу жағынан көптеген жаңандай жобалар іске асырылып орындалса дейміз. Жаңа президенттен күтетініміз халыққа жағдай жасау керек. Әр нәрсе бәрі шындық болу керек. Және де қалай дейінде енді ел тұрмысының жағдайын жақсартып халықпен жұмыс істеу керек. Кез келген учаскеде сайлаушыларға барлық жағдай жасалған. Бұл күні патриоттық әуен ойнап, асханаларда жұмыс істеді. Жалпы Қарағанды облысында сайлауға келгендердің саны жалпы тізімнің 77.3% құрады. Айжырқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Абай қаласында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған дене шынықтыру сауықтыру кешені ашылды. Спорт кешенінің ашылуына облыс әкімі мен олимпиада чемпионы Серік Сәпиев қатысты. Жаңа орталықта 600 спортшыға жаттығу жасауға мүмкіндік бар. Мұндай дене шынықтыру сауықтыру орталығы бұрын Абай қаласында болмаған. Кешенде күрес, волейбол, баскетбол, шағын футбол және жаттығу залдары бар. Сондай-ақ көрермен залына 320 адам сият. Облыс әкімі жаңа нысанның ашылу салтанатында аудандағы футбол, волейбол командаларына спорттық жабдықтар сыйлады. Сондай-ақ ауданда іргелі істердің атқарылып жатқанда тілге тиек етті. Өткен жылы Абай қаласында балалардың суда жүзіп дайындалу үшін хауыз салынған. Енді сауықтыру орталығы да қолданысқа берілді. Нысан құрылысына республика бюджетінен 270 миллион теңге жұмсалған. Бұл кешеннің ерекшелігі мүмкіндігі шектеулі жандар үстел теннисі, жеңіл атлетика, волейбол мен және басқа да спорт түрлерімен айналысуға мүмкіндіктер жасалды. Абай ауданынан елімізді әлемге танытқан бірнеше спортшы түлеп шыққан. Солардың бірі Лондон олимпиадасының чемпионы Серік Сәпиев жерлестерін ақ тілегін айтып, өзінің туған қаласында жаттыққан кезеңін еске алды. Мен жарыстарға дайындалған кезде мектептегі спорт залында жаттықтым. Мен бұл жерде балалар жарысқа жақсылап дайындалады деген үміттемін. Болашақта чемпиондар шығатындай. Жаңа кешеннің жаттықтырушылары штабы толық жасақталған. Мұнда жалпы 20 бапкер мен 30 адам жұмыс істейді. Алдағы уақытта жаңа ғимаратқа баратын автобус бағыты да іске қосылады деп күтілуде.
Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сәтбаевтағы жанар жағармай бекетінде қатыгездікпен адам өлтірген қанды қол қылмыскер құрықталды. Естеріңізге сала кетейік, 16 мамыр күні Кенді шаһарда бірнеше мәрте басынан соққалып өлген 37 жастағы әйелдің мәйіті табылған еді. Осы факты бойынша тәртіп сақшылары жедел тексеру жүргізіп, 32 жастағы қала тұрғынын ұстады. Анықталғандай, ол адамды өлтіріп қана қоймай, 20 мың теңге көлеміндегі қаржыны да қолды қылған. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 2-ші бөлімі және 192-ші бабы 3-ші, 1-ші бөлімдері бойынша қылмыстық іс қозғалған еді. Қазіргі таңда қылмыскер кінәсін мойындап, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Жедел іздестіру шаралары барысында 32 жасар Сатпаев қаласының тұрғыны анықталып, оқиға болған түні газ баллонын толтыру сылтауымен жәбірленушіге жанар жағармай бекетінің есігін аштырып, ол алдын ала өзімен бірге алып келген балтамен әйел адамның басынан бірнеше рет ұрып өлтіріп, кассадан 20 мың теңгені алып оқиға орнынан жасырылған. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды, тергеу амалдары жүргізілуде. 9 маусым күні әлемнің экс-чемпионы Геннадий Головкин Нью-Йорктағы Madison Square Garden спорт аренасында женіске қол жеткізді. Женілістен кейінгі жарты жылдан астам уақыт үзілістен соң шаршаланға қайта оралған жерлесіміз канадалық Стив Ролсты 4-ші раундта нокаутқа жіберді. Қазақстандық спортшы стриминг қызметін ұсынатын Дазын компаниясымен жасаған 3 жылдық келісім шарт аясындағы алғашқы жекпе-жегін сәтті аяқтады. Бұл кеште Big Drama Show көрсетемін деген Triple G уәдесін орындады. Орта салмақтағы бұрынғы әлем чемпионы осыған дейін жеңіліп көрмеген канадалық Стив Ролсты 3 раунд бойы бақылап, 4-ші раундта нокаутқа жіберді. Бұл күні елімізде кезектен тыс президент сайлауы өткендіктен бұқара халық қос былғары қолғап шеберлері арасындағы кездесуді сайлау учаскелерінде орналасқан теледидарлардан да тамашалады. Естеріңізге сала кетейік, аталмыш бокс кешінде қазақстандық Әли Ахмедовты, америкалық Маркус Макдэниелді 3-ші раундта нокаутқа жіберіп, WBC International чемпиондық атағына ие болған еді. Аптабасы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.